Қайырлы күн оқушылар. Бүгін біз ақыл ойды реттейміз кітабының 25-ші беттегі аралықтардағы сандарға амалдар қолдану тақырыбының есептерін жалғастырамыз. 6-шы есепке келдік. 6-шы есепте қандай да бір бөлшек сандардың қосындысы түрінде беріліп тұр және мұнда 3 нүкте тұр. Яғни осында осы аралықты қамтитындай бүкіл сандар бар және олар мына үлгіде көрсетілгендей ретпен жалғасады. Яғни кез келген бөлшек сандар болмайды, дәл осындай ретпен жалғасады. Яғни 2 көбейтілген 3, 3 көбейтілген 4, 4 көбейтілген 5, ары қарай 5 көбейтілген 6, дәл солай 99 көбейтілген 100-ге дейін. Енді бұндай сандарды қосу үшін біз бірнеше заңдылықтарды байқауымыз керек. Сол заңдылықтарға байланысты бір шешімге келетін боламыз. Алдымен біз былай жасап көрейік. Мына жазайын. Бір бөлінген 2 көбейтілген 3 дегеніміз шын мәнінде бір бөлінген 6 еді. Бірақ бұл есепте бір бөлінген 6 деп жазғаннан гөрі осылай көбейткіш түрінде жазылған тиімдірек. Былай жазылған тиімдірек. Себебі біз қазір мынау көбейтіндіні айырмаға жіктейміз. Яғни бір бөлінген 2 азайтылған бір бөлінген 3 түрінде жазсақ, бұларға ортақ бөлім берген кезде 6 болады. Мұнда 3-ден береміз, мұнда 2-ден береміз, сонда 3-ден 2-ні азайтсақ 1, 6-дан 1. Яғни біз іздеген санымыз шығып атыр, мінекей 6-дан 1 шығып атыр. Ал керісінше біз осы 6-дан 1-ді есептің шартында берілгенде мына түрде жаза аламыз ғой. Демек олай болатын болса мен қазір мына жерді өшірейін. Яғни мен не істесем болады екен? Есептің шартында берілген мына өрнекті мына өрнекпен алмастырсам болады екен. Себебі осы екі өрнек те бірдей мәнге тең болып тұр. Екеуі бірдей 6-дан 1-ге тең болып тұр. Демек, онда былай жалғастырайын. 1 бөлінген 2 азайтылған, 1 бөлінген 3. Келесі мынау 3 көбейту 4-те де дәл осылай. 1 бөлінген 3 азайтылған, 1 бөлінген 4. Қосылған 1 бөлінген 4 азайтылған, 1 бөлінген 5. Қосылған дәл солай жалғастыра отырып, ең соңғы неге дейін 1 бөлінген 99 азайтылған 1 бөлінген 100-ге дейін жасаймыз. Сонда байқағанымыздай не істейді? 1 бөлінген 3 плюсы бар, және минусы бар, екеуі жойылады. 1 бөлінген 4-тер де солай, 1 бөлінген 5-тер де солай, дәл осылай жойылып бара жатады. 1 бөлінген 99-да жойылады. Ал 1 бөлінген 100-бен жойылатын келесі сан жоқ. Яғни бізде не қалып тұр жойылмаған? Ең бірінші қосылғыштағы 1 бөлінген 2 және мұнда минус 1 бөлінген 100 қалып тұр. Сызатын болсақ, онда 1 бөлінген 2 минус 1 бөлінген 100. Осы екеуін ғана есептесек жеткілік деген. Ортақ бөлім берсек 100. 100-ді 2-ге бөлген кезде 50. Мұнда 1-ден 49. Тең 0,100-ден 49 болады екен. Яғни есептің жауабы да болады екен. Келесі есеп қосындысын есептеңізде дәл осы сияқты, бірақ бұл жерде ескеретін жағдай, мысалы бірінші бөлшекте бізде 2 көбейтілген 5 тұр, біз оны 1 бөлінген 2 азайтылған 1 бөлінген 5 түрінде жаза аламыз ба? Есептеп көрсек, ортақ бөлім екеуіне 10 болады. 10-ды мен 2 көбейтілген 5 деп жаза қояйын. Мұнда 5-тен мұнда 2 деп берсек, бізде не қалып кетеді? Мұнда 3 қалып кетеді. Ал бізде есептің берілгенде ол 1 бөлінген деп беріліп тұр, ал бізде нәтижесі 3 бөлінген болып қалып жатыр. Яғни осы 3-тен құтылу үшін мен 3-тен 1-ге көбейтіп қойсам болады. Дәл сол сияқты келесі бөлшекте де осылай 3-тен 1-ге көбейтіп қойсақ болады. 3-ші тұрған бөлшекте дәл осылай 3-тен 1-ге көбейтіп қойсақ болады. Яғни бұның әрқайсысын 3-тен 1-ге көбейтіп шықсақ болады деген сөз ғой. Онда біз осы 3-тен 1-ді жақшының сыртына шығарып, одан кейін барып мыналарды айырмаға жіктейік. Себебі барлығынан қазір 3-тен құтылуға тура келеді, былай қысқартып. 2-ден 1 азайтылған 5-ден 1. Қосылған 5-ден 1 азайтылған 8-ден 1. Қосылған 8-ден 1 азайтылған 11-ден 1. Дәл осылай жалғасады. Қосылған 95-ден 1 азайтылған 98-ден 1. Сонда не істейді? Мұнда 5-ден 1-лер жойылады, 8-ден 1-лер жойылады. Дәл осылай жойылып, алдыңғы есептегідей ең бірінші өрнекпенен ең соңғы өрнектің айырмасы қалады.
бірақ біз үштен құтылу үшін үштен бірге көбейткен едіге. Сонда бір жақшаң үшін орындап алайық. Үштен бір көбейтілген ортақ бөлім 98, мұнда 49, мұнда бір 48 болады. Ал енді осы жерде қысқартсақ, мен қазір үштен бір мен қысқартпай қоя тұрайын. Осы жерде бір нәрсені айтып кетейін, үштен бір тұра тұрсын. 48 бен 98-ді қазір қысқартатын болсақ бізде не болады? 2-ге қысқартып көрейік, әзірге бұнда 24 болады. Ал 48-ді қысқартатын болсақ, 98-ді қысқартатын болсақ 49 болады, 49. Яғни біз 3-тен 1-ге көбейтпесек, бізде мына сан шығар еді де. Біз сөйтіп мына қате нұсқаны белгілеп қояр едік. Ал бізге қазір 3-тен 1-ге көбейткен кезде мұнда 24 пен 3 тағы да қысқарады ғой. Қысқарады. Сонда бізде не шығады? 49-дан 8 шығады. Яғни бізде мына жауап емес, не болады екен? Бізде мына жауап дұрыс болып қалады екен. Яғни кейбір оқушылар бар бізде 3-тен 1-ге көбейтуді ұмытып кетеді. Сол кезде біз қате жауапты белгілеп қояды екенбіз да. Вот. Яғни есептің жауабы 49-дан 8 екен. Ал енді мына 8-ші есепте біз осыны жылдамдатып есептейік. Ол үшін біз бірінші бір санға көбейту керек едік. Яғни біз мына 2 мен 4-тің айырмашылығы қанша болатын болса, 2-ге тең айырмашылығы, мұнда да айырмашылығы 2-ге тең, мұнда да айырмашылығы 2-ге тең, мыналарда айырмашылығы. Демек біз 2-ден 1-ге көбейтіп қоямыз. Сөйтеміз дағыны ең біріншісінен, яғни 1 бөлінген 2-ден азайтамыз ең соңғысын. 1 бөлінген 100-ді. 1 бөлінген 100-ді. Тең. Бір шақшаң үшін ортақ бөлім берсек, ортақ бөлім 100. Мұнда 50-ден, мұнда 1-ден 49. Бұл жерде қысқармайды, демек 200-ден 49, 200-ден 49 деген жауап бізде бір жауап екен. Және 25-ші беттегі соңғы есеп, бұл енді кішкене логикалық тұрғыда ойланып есептеуді қажет етеді. Демек біз оның бір қысқаша жолын көрсететін боламыз, есептің шарты былай: 251 мен 803 сандары арасындағы, қандай да бір сандар арасындағы 7 еселік болатын неше сан бар екен анықтаңыз дейді. Яғни бізде 251 мен қандай сандардың арасы 803-тің арасында 7-ге бөлінетін қанша сан бар дейді. Алдымен біз 251-дің өзі 7-ге бөліне ма деген нәрсені ойланайық. 251 7-ге бөлінбейді, бірақ 251-ден кейін, яғни ең бірінші қандай саннан басталады деген нәрсені ойланамыз да. Мына жерде 251-ден үлкен, бірақ 7-ге бөлінетін қандай сан ол? Оны білу үшін не істейміз біз? Оны білу үшін 251-ді 7-ге бөлеміз, неше бүтін шығады, оны қайтадан 7-ге көбейтіп жақындатып аламыз. Сол кезде бізде 245 болып тұр. 245 ол 251-ден кішкентай. Келесі санымыз ол 252-нің өзі 7-ге бөлінеді екен. Яғни 252 екен. Бізге керек сан ең біріншісі 252 екен. Одан кейінгісі 259 болар еді. Яғни 7-ге бөлінетін дегенде біреуін тауып алсақ 7-ге қосылып кете беретін еді. Келесісі 266 болар еді. Дәл солай. Енді біз 803-ке жақыны керек, бірақ 800-тен асып кетпеу керек. Ол үшін не істейміз біз? 803-ті бөлеміз 7-ге, бүтін бөлігін аламыз. 803-ті 7-ге бөлсек, бізде 114 бүтін бір деңе болып кетеді. Біз бүтін бөлігі ғана керек бізге, яғни 114 керек. Сөйтеміз ағына 114-ті қайтадан 7-ге көбейтеміз. Бүтін бөлігін ғана көбейтіп жатырмыз. Сонда біз бұл кезде бізде не шығады? 798 шығады. 798. Яғни мына жердегі ең соңғысы 7-ге бөлінетін сан. Ол 798 екен. 798. Келесі уже 803-тен асып кетеді. Яғни біз не істедік? Ең біріншісін және ең соңғысын анықтадық. Бізге осы екеуі керек. Қалғаны керек емес. Мен енді мына жерді өшіре тұрайын. Бізге есептегенге қазір өшір керек. Енді ең біріншісі 252 екен, ең соңғысы 798 екен. Осы екеуін 7-ге бөлеміз. 252-ні 7-ге бөлсек бізде
36 бүтін бола ма? 152-ні бөлеміз 7-ге. Е, 36 бүтін болады, мынаны 7-ге бөлсек, одан 36 шығады екен. 36. Былай жазып қояйын. Ал 798-ді 7-ге бөлсек неше шығады? 114 шығады. Е, 114 шығады. Енді осы 36-дан 114-ке дейінгі қанша сан бар? 36, 37, 38 деп санап шығатын болса, қанша сан бар? Оны білу үшін біз аралықтағы сандарды білу үшін екеуін азайтып бірді қосатын едік. Сонда бізде не болады? 79 болады. Яғни бұл жерде 79 сан бар. Есептің жауабы 79. Яғни бұл жауабы дұрыс. Осымен 25-ші беттегі есептер аяқталды. Сау болыңыздар.